Қайырлы күн. Эфирде күндізгі ақпараттар қызметі, студияда Еркебұлан Нұрпейсов. Өнеркәсіпті дамыту қоры жеңілдетілген автонесиеге берілетін көлік кезегіне қатысты жаңа платформаны таныстырды. Өткен жылы жеңілдетілген автонесиеге 100 миллиард теңге қаржы бөлінді. Бағдарламаның нақты іске асуы 2021 жылы мамыр айында басталды. Бүгінгі таңда былтыр бөлінген қаржыға 12600-ден астам автокөлік сатылып, олардың орташа бағасы 7,8 миллион теңге болды. Енді кәсіпорын осы несиені алу үшін кезекке тұру әдісі өзгергенін хабарлап отыр. Тек жеңілдетілген автонесие бағдарламасының шарттары өзгеріссіз қалады. Қаржыландыру сомасы 10 миллион теңгеден аспайды. Несие бастапқы жарнасыз 7 жылға беріледі. Бір автокөліктің құны 15 миллион теңгеден аспауы керек. Өткен жылы жеңілдетілген автонесиені алушылар ең алдымен автосалонға барып, көлігін таңдап, содан кейін электронды кезекке тұрған болатын. Бүгінде мыңдаған адам былтырдан бері тұрған кезегін күтіп отыр. Ал енді өнеркәсіпті дамыту қоры жеңілдетілген автонесиеге берілетін көлік кезегіне қатысты жаңа платформаны таныстырды. Келесі аптадан бастап өтінімдерді қабылдау Астана уақыты бойынша сағат 10:00-де автонесие.кз ресми сайты арқылы жүргізіледі. Осы орайда өтінім беру үшін компьютер арқылы электронды цифрлы қолтаңбаны енгізіп қосыла аласыздар. Тіркелген азаматтың көлемі осы 760 санына жақындаған кезде платформа автоматты түрде жабылатын болады және өтінімдерді қабылдамайды. Дегенмен бұл платформа ай сайында тәртіппен жұмыс істейтін болады. Демек осы бір айда тіркелуге үлгермеген азаматтар келесі айда платформаға тіркелуге толық мүмкіндіктері болады. Осы кезекке тұрғандан кейін ғана барып, көлік таңдап банктен несие рәсімдей аласыз. Ақпан айында 761 өтінім қабылданады. Себебі револьверлік қаржының көлемі 7,6 миллиард теңгені құрайды. Ал автокредиттің шекті сомасы 10 миллион теңге. Келесі айдан бастап 100 өтінім қабылданады деп отыр қор басшылығы. Ал былтырдан бері электронды кезекте тұрғандардың мәселесі не болмақ? Олар осы тізімге автоматты түрде ене ала ма? Әди мырза бұл сұраққа мардымды жауап айтпады. Ол кезекте тұрған кісілер мына платформада қатысуға болады оларға. Енді ол қаншалықты әділетті болады енді? Қаншалықты әділетті болады енді? Әділдік әділетсіздікте емес сияқты менің ойымша мәселе. Мәселе бағдарлама өзіне қатысты шығарылған нормативті құқықтық актілерде көзделген тәртіппен жүру керек. Бұл бағдарлама өкіметтің қаулысымен бекітілген және де өкіметтің қаулысында автосалонда жаңа тағы да кезектердің болуын көздемейді. Осылайша бұған дейін 4% автонесие алуға автосалонға барып кезекке тұрсаңыз, төлем түбіртегін алып қойған болсаңыз, тіпті банкте өтінімді жартылай рәсімдеп қойсаңыз, бәрі бекер. Жаңа платформаға қайта тіркелуіңіз керек болады. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ильясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Ақжол партиясы сайлауға дайын екенін мәлімдеді. Бүгін партияның 21-ші құрылтайында мәжіліс сайлауына партиялық тізім арқылы 54, ал мажоритарлық жүйе арқылы 24 адам кандидат ретінде бекітілді. Сондай-ақ мәслихаттарға депутаттарын сайлауға Ақжол партиясының атынан 174, ал мажоритарлық жүйемен 652 адам ұсынылатын болды. Сайлау күні жақындаған сайын науқанда қыза түсуде. Бүгін ақжолдықтар екінші болып парламент мәжілісімен жергілікті жерлердегі мәслихат сайлауына сақадай сай екенін жариялады. Құрылтайда партия серкесі өткен жылы үкіметке ұсынған реформаларын тағы бір еске салды. Өзін парламенттегі оппозициялық партиямыз деп есептейтін ақжол осы бетінен қайтпаймыз деп отыр. Парламенттік оппозиция деген бұл парламентке енген, бірақ үкіметтің біріншіден құрамына қатыспайтын, екіншіден үкіметтің шешімдерді сынайтын және де оған баламалы түрде өз ұсыныстарын жасайтын партия. Біз өзіміздің пікірімізді ашық түрде ашып отырмыз. 10 жыл бойы, 12 жыл бойы біз көзқарасымызды дәлелдеп келеатырмыз. Аяғында міне біртіндеп кейбір біздің бастамаларымыз іске асырылды. Құрылтай барысында мәлім болғандай, партия алдағы сайлауға үлкен әскермен бармақшы. Мәжіліс сайлауына партиялық тізім арқылы 54, ал мажоритарлық жүйе арқылы 24 адам кандидат ретінде бекітілді. Бұл тізімді мәжілістің экс-депутаттары бастап тұр. Сонымен қатар барлық деңгейдегі жергілікті мәслихаттар депутаттарын сайлауға Ақжол партиясының атынан 174, ал мажоритарлық жүйемен 652 адам ұсынылатын болып шешілді. Алаш туын ұстанған партия бағыт-бағдарымыз ұлт қамы деп отыр. Ал оған қарсы шыққандарды партияда ұстамаймыз деп ұран салды Ақын Иса. Ақжол партиясының парламенттегі 3 партиядан да, немесе сайлауға қатысып жатқан басқа 4 партиядан да жалпы тіркелгені бар, тіркелмегені бар барлық партия саяси ұйымдардан да артықшылығы Ақжол партиясының ұлттық ұғымды, ұлттық мүддені қорғауы, ұлттық саясат ұстануы, алаш идеясын ту етіп алуы. Кеше ғана екі апта бұрын
2 сағатта осы ұғымымызға қаршыққан депутатты парламенттен де партиядан да шығарып жіберіп, өзіміздің айқын шешімімізді көрсеттік. Партияның бағдарламасындағы басты мақсат сыбайлас жемқорлық, байлар мен кедейлер арасында алшақтық, экономика мен саясаттағы монополиядан басталатын ескі олқылықтарды жою екені айтылды. Делегаттар өз тарапынан партияның саяси бағдарламасына бірқатар ұсыныс енгізуді жөн санап, ол үшін арнайы комиссия құрылды. Енді оны партияның ұлттық кеңесі қабылдайтын болады. Ал бүгін Қазақстан халық партиясы мәжіліс сайлауына кандидаттарының құжатын тапсырып үлгерді. Бұған дейін бұл партияның құрамынан Жамбыл Ахметбеков, Ерлан Смайлов бастаған 4 мүшесі шығып кеткен болатын. Олар мәжілістің 7-ші шақырылым депутаттары болған еді. Партия төрағасы олардың бұл әрекетін сатқындық деп бағалады. Ал сайлаудан соң партия мәжілісте аз дауыс жинап жатса, Етісбаев өз орнын босатып беруге дайынмын деп мырзалық танытты. Мен ойымша олар сатқындар, потому что я вот глубоко убежден, что это очень плохие прецеденты крайне негативного плана. Мы во что партии превратим? Из одной партии перебегать, лишь бы попасть в парламент? Все видят, обалго, это просто стыдоба, нельзя это делать. Что если у нас фракция будет маленькая, 10, 15, даже 20, Менмажлиске бармай, я свое место уступлю другому. Қызылдар партиясынан парламент мәжілісіне 52 адам ұсынылған еді. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ильясов, ТДК Қыргек телеарнасы, Астанадан. Қаңғыбас иттер Маңғыстау тұрғындарының қорқынышты түсіне айналды. Әлеуметтік желіге тараған кадрдағы 29 иттің өлексесі соның бір дәлелі. Мәселенің анық-қанығы тілші материалында. Адамдардың досы емес қашауына айналған қаңғыбас иттер Маңғыстау тұрғындарының басты проблемасы. Көріп тұрғанымыздай Ақтаудың екінші шағын ауданында да қаңғыбас иттер қаптап жүр. Біреудің жақынына зиян келтіріп, ашуына тейдіме белгісіз Қарақия ойпатынан 29 иттің өлексесі табылды. Жануарларды кімнің неге өлтіргені әзірге беймәлім. Қырағы тұрғындар айдалада жатқан жануарларды бірден байқап, өлекселерден түрлі инфекция тарайды деп дабыл қаққан. 29 итті өлігін алып, машинаға салып алып, содан кейін барып сол жерде дезинфекция жасап, өліктерді әкеліп, мына мал қорымына келіп Утилизация садок. Бұл жерде мұнай лауданының, немесе Ақтау қаласы, немесе Қарақияның біздің ветеринарлық станциялардың мамандары жаңағы шприцпен аулап жояды. Ал бұны атқан дұрытықпен атқан екен. Дұрытықпен атқан бәрлік иттерден кім атқаны белгісіз, соны қазіргі таңда тексеру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Иесіз қалған иттермен күрес аумақты өлекселерден тазарту сияқты бір күннің мәселесі емес. Оларға арнап арнайы орын салмайынша тұрғындардың қорқынышы сейілмейтіні анық. Биылға біз өзіміз ойлап отырмыз, салып қалу мүмкін. Себебі облыстың әрбір ауданның орталықтарына, себебі бейнеуде салынған, бейнеудің басында бар. Енді осыны ұстау жөнінде де біздің қаражаттарын есептеп әкімшілікке ұсынамыз. Мәслихат егер жаңағы оң шешім тапса, онда ол жұмыстар қолға алынады. Иесіз жануарларға арналған панажайлар мәселені толық шеше ме? 29 иттің өліміне кім жауапты? Зооқорғаушылардың жанайқайына кім құлақ түреді? Сан сауалға жауап табу тек уақыттың еншісінде. Қарлығаш Құрамысова, Мұқағали Нұрдәулетов, Маңғыстау облысынан арнайы ТДК 42 үшін. Қазақстанда 2022 жылы 15,5 миллион шаршы метрге жуық жаңа тұрғын үй салынды. Бұл ретте республиканың 14 өңірінде тұрғын үйді пайдалануға беру көлемінің ұлғаюы байқалды. Мысалы, Ақтөбе облысында 1,200,000 шаршы метрден астам тұрғын үй пайдалануға берілді. Айдос Мәлігұлы тақырыпты жалғастырады. Ақтөбеде бюджет есебінен облыс аудандарында 75 мың шаршы метр кредиттік тұрғын үй және тағы 30 мың жалға берілетін коммуналдық тұрғын үй салу жоспарлануда. Жаңа ережелер бойынша мемлекеттік органдар пәтерлерді кезекте тұрғындарға жалға беру үшін сатып алуға құқылы. Бұл мақсатқа қазынадан 2 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінеді. 22 жылдың қорытындысы бойынша біздер 3-ші орында тұрмыз. Барлық өңірлер бойынша биылғы жылға да жоспарымыз сондай. Жалпы 22 жылдың қорытындысы бойынша 1,250,000 шаршы метрді пайдалануға тапсырдық. Құрылыстың қарқыны 2 миллиард 245 миллиардтың шамасында
болды. Өткен жылы Қазақстанда шамамен 15,5 миллион шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілді. Осы салаға 3 триллион теңгеге жуық инвестиция тартылған. Тұрғын үй құрылысының қарқыны бойынша Ақтөбе облысы көшбасшылар үштігінде. Өңірде 1,200,000 шаршы метрден астам тұрғын үй салынды. Бірінші позицияларда Астана және Алматы. Өткен жылы тұрғын үй салу шығындары да айтарлықтай өсті. На строительство одного квадратного метра. Жыл қорытындысы бойынша 1 шаршы метрге шаққандағы орташа нақты күрделі шығындар республика бойынша барлығы 148,7 мың теңгені құрады. Яғни 2021 жылмен салыстырғанда 122%. Баға бойынша ең қолжетімді тұрғын үй Павлодар облысында салынуда. Бір шаршы метр алаңға құны 88,000 теңге. Ал ең қымбат тұрғын үй Алматы мен Астанада. Екі мегаполис жылжымайтын мүлік бағасының өсу қарқыны бойынша көш бастап тұр. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы, Ақтөбе облысынан. Ақтөбеде ұлттық қауіпсіздік комитетінің қызметкерлері мен арнайы бөлімшенің жауынгерлері қауіпті қылмыскерді ұстау операциясын жүргізді. Полицияға Ақтөбенің 28 жастағы тұрғыны жүгінген. Ол белгісіз ер адам одан 15 миллион теңге бопсалап өміріне қауіп төндіретінін айтқан. Қылмыскер қала орталығында ұсталды. Полиция 34 жастағы күдіктінің бұрында бопса үшін сотталғанын және жақында түрмеден шыққанын хабарлады. Күдіктінің 2022 жылдың соңында бас бостығынан айыру орындарынан босатылғаны, сол жерде осындай қылмысы үшін жазасын өтеген анықталды. Осы факт бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 194-ші бабы, 3-ші бөлігі бойынша ірі көлемде бопсалау бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Батыс Қазақстан облысында әлеуметтік нысандар құрылысы мерзімінен кешігіп жатыр. Оған басты себеп мемлекеттік сатып алу порталында жарияланған тапсырыстар өзге өңірге қарасты құрылыс компаниясына өтіп отыр. Сондай-ақ мердігер мекемелер бір жылда бірнеше ғимарат салуды мойнына алып, жауапкершілік жүгін өзгеге артуға құмар көрінеді. Бұл туралы облыстық қоғамдық кеңестің отырысында қоғам белсенділері мәлімдеді. Әділдік жолы Орал қаласы филиалының өкілі Бауыржан Ахметжанның айтуынша, облыста 50 әлеуметтік нысанның құрылысы аяқталмай қалған. Мәселе қаражаттың жетіспеуінде емес, мемлекеттік сатып алу порталы арқылы жарияланған тапсырыс ұстағанның қолында тістегеннің аузында кетіп жатыр. Өзге өңірді құрылыс компанияларының жауапсыздығынан облыстың 2000-нан астам оқушысы уақытша ғимаратта оқуға мәжбүр. Батыс Қазақстан облысы кәсіпкерлер палатасының директоры Нұржан Мақсотовтың айтуынша, жергілікті кәсіпкерлер ғана құрылыс саласында еңбек етіп, өзгенің өзегінен тебуге заңнама мүмкіндік бермей отыр. 80 миллиард теңгеге 201 шарт жасалған екен былтырғы жылы. Оның 68 ол осы 201 шартты 68 мердігер ұтып алған. Оның ішінде 37-сі басқа облыстардан, яғни 55%. Яғни былай айтқанда әр екінші 2,5 шартты басқа облыстың қаланың мердігерлері ұтып алып отыр. Осы 135 объект 65 миллиардқа ол былтыр бітпеген. Бірақ оның себебі, яғни 23-ке қаржыландыруы бойынша да басқа да өзінің шартының мерзіміне байланысты ауысқаны, ол 85 шарт 50 миллиард теңгенігі. Бірақ 56 мердігер, былай айтқанда еш себепсіз 50 объектіні 15 миллиард теңге тұратын. Олар мерзімінде бітіре алмаған. Бұның үшін енді барлығыңызда жақында ғана белгілі болған ана Жиенбай да бар. Қазталов ауданында әлеуметтік нысандар құрылысының мойнына алған кәсіпкер жұмыстағы шикілікті жоюға қажетті материалдардың еселеп қымбаттауы қол байлау екенін айтады. Көтер алмайтын шоқпарды беліне байлаған мердігерлер сауатсыз жобалар, қаражаттың уақытылы аударылмауы жұмысқа кедергі деп түсіндіреді. Біздер Қазталовте мектепті салып бастадық. 20-шы жылы жаз айында бастадық. Біздің сметіміз 2019 жылғы сметі. Бізде 2019 жылғы сметімен жұмыс бастады, бағасы жақсы келіп тұрды ол кезде. 20 жыл декабрден бастап цинаның бәрі өсіп кетті, бүкіл материалдарға өсті цина. 20 декабрдің аяғынан бастап өте қатты өсті материалдар. Облыстық қоғамдық кеңес мүшелері компания жосықсыз қатысушы деп танылған жағдайда мемлекеттік сатып алуға қатысуға шектеуді 5 жыл мерзімге ұзартуды жөн деп ұсынды. Себебі бар жоғы 2 жылдың ішінде іскерлік әлеуетін арттырып үлгермеген мердігер нәтижелі жұмыс көрсете алмай, салдарынан мемлекетке де қоғамға да кесірін тигізбек. Сондай-ақ кеңес отырысының күн тәртібінде әлеуметтік маңызы бар азық-түліктің шекті бағасы, мал шаруашылығы, білім саласындағы мәселелер мен кеңестің биылғы алғашқы жарты жылдыққа арналған жұмыс жоспары талқыланды. Айым Сүлейменова, Эльмира Рахмешова, Нұрлан Қонашев, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы. Жәңгір хан атындағы Батыс Қазақстан аграрлық техникалық университетінің профессоры, техника ғылымдарының докторы Сәрсенбек Монтаев 2021 жылғы әлемнің үздік
ғалымдарының қатарына енді. Elsevier ғылыми баспасында жарияланған 2022 жылғы 3-ші қарашадағы соңғы мәліметтер бойынша әлемдегі ең беделді ғалымдардың 2% рейтингіде болашақ бағдарламасының 3 түлегі енген. 2021 жылғы әлемдік үздік ғалымдардың бұл тізімін Стэнфорд университетінің сарапшылары дайындаған. Солардың қатарынан ойып тұрып орын алған Батыс Қазақстандағы Жәңгір хан университетінің ғалымы Сәрсенбек Әлиакбарұлы 2008 жылы Жапон елінде нанотехнология бағыты бойынша ғылыми тағылымдамадан өткен болатын. Елімізде экономикаға қажетті индустриалдық технологиялық үдерісті дамытатын жобаларға басымдық берілуде. Ғалым қолғалған жұмыстар нағысы бағытта өрбейді. Оның ішінде облыста көп зерттелмеген шикізаттар бар. Солардың бірі кремний жынысты апоко мен монт марлинат деген материал. Саздың қоры да көп. Сол себепті бұларды тек құрылыс материалдар ретінде ғана емес, ауыл шаруашылығына суды тазартуға, мал азығын пайдалануға болады. Ғалым қолғалған материалдарға өте төзімді табиғи қоспалар ғана пайдаланатындықтан адам ағзасына ешқандай зиян жоқ. Атап айтқанда, тақтатас орнына қолданылатын бұл өнімді демалыс орындары көше бойларына түсеуге болады. Ал оны тұтыну уақыты өте ұзақ мерзімге дейін жетеді. Байқағаным, мына адамдар демалатын жерлер парктер, саябақтар, аллеялар, балалар ойнайтын жерлер, немесе басқа да жаңағы мектептің алдары жаңағы бетонға жақтаған бұршақпен жасалды. Себебі бетонның бұршақтарын экологиялық енді зардабы бар, өйткені жазда қатты қызады. Қоршаған ортада температурасы көтеріледі. Адамдарға әсер етеді қоршаған. Сосын қыста мысалы қатты қатып қалуы мүмкін. Ал бізді керамика бұршақтың айырмашылығы мынау бір жақсы жері керамика қап-қара күзге ұшырамайды. Қышқылдарға, тұздарға төзімді. Сосын өте ұзаққа кетеді. Құрылыс индустриясында қиыршықтастың да рөлі өте зор. Өңірдегі жол құрылысына қиыршықтас алыстан тасымалданады және бағасы өте қымбат. Ғалым қиыршықтасты алмастыратын материал өндірісін оң шешті. Тек жобаны елімізде қолданысқа енгізу ғана алды. Бұдан бөлек шыны қалдықтарын қайта өңдеп құрылысқа қажетті тас шығару жұмысы да өз нәтижесін берген. Былайша айтқанда, әйнек пен шыны қалдықтарынан өте жылы құрылысқа қолданылатын тастарды шығаруға болады. Елімізде ауыл шаруашылығына басым бағыт беріле тұра, мал шаруашылығына арналған құрама, жемге қосатын минералдардың барлығы шетелден тасымалданады. Сондықтан бағасы да қымбат. Егер ғалым ойлап тапқан шикізатпен алмастырылса, мал ағзасына тек шикізаттарды емес, дәрілік шөптер қосылатын болады. Мәселен, жусанды әбден пісіп жетілген күйінде қар жауғаннан кейін жинап, ұнтақтап, құрама жемге қосып берсе, ауыл шаруашылығы жануарларында биологиялық белсенді қоспа болады. Табиетін ашады, жаңа аппетитін қатты ашып, олар жақсы вес қосты, жақсы салмақ қосты, және олардың жусан деген бұрыннан пайдалы ғой, емдік қасиеті бар, олардың аурушаңдығын мысалы, табиет ашылғасын олардың аурушаңдығы төмендеп ауырмайтын болды. Ғылыми жұмыс нәтижелерін еліміздің ғылыми баспасөзінен бөлек шетелдің рейтингі жоғары басылымдарына жарияланып жүр. Жоғарыда аталған мемлекет белгілеп берген басым бағыттар тек біздің елде ғана емес, әлемде де өзекті. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК Қыркүйек телеарнасы. Осы сәтке дейін келіп түскен ақпараттар легі осындай. Осы және өзге де ақпараттарды әлеуметтік желілерден немесе tdk42.kz сайтынан біле аласыздар. Ашық айтып, анық ақпарат тарататын ТДК 42 арнасы әр үйдің төрінде қосулы болсын. Амандықта жүздескенше.